Белгілі журналист, филология ғылымдарының кандидаты Нұрлан Көбегенұлының шығармашылық кеші өтті. Мазмұнды шарада автордың түрлі жанрдағы туындылары насихатталып, қуатты қалам иесіне құрмет көрсетілді. Журналист, ақын, сатирик, ғалым, ұстаз. Бойына жет өнер жиған Нұрлан Көбегенұлы Сыр өңірі журналистикасында қолтаңбасы айқын қаламгер. Сан түрлі тақырыпта қалам тербейтін шығармашылық иесі, сатира жазатын санаулылардың қатарында. Пушкин атындағы орталық кітапхана ұжымы ұйымдастырған кеште автордың сатиралық шығармасы сахналанып, әзіл өлеңдері оқылды. Сегіз қырлы бір салы жігіт. Біріншіден ғалым бол. Жанқожа Батыр туралы соны зерттеп, барлығын тұп-тұқияна дейін ағылып, сол қалнай кітап шығып, сол тақырыпта бұл не ғылыми не еңбек қорғы. Бұл мына қазақ әдебиетіндегі прозаға, поэзияға, сатираға да күшеуіне деп тең қалам тартып жүрген азамат. Нұрланның жазуы сатира жөнінен. Мірдің оғындай деп өбіреді. Анығын, ашығын, шындығын астарлап та келтіреді. Тікелей де жазып келтіреді. Бұл Нұрлан туралы көп айтуға болады. Бұл әлі жас қой. Әлі оның бергенінен беретіні көп оны. Ол мен оған анық көзім жетті. Нұрлан Көбегенұлының ерекшелігі ол кісі барлық жанрды қамтыған журналистиканы, сыр елінің журналистикасында өзінің ой алатын орны бөлек, және де сатира жағынан, ақындық жағынан да біздің кітапханамен үнемі тығыз байланыста. Және де айтып өткенге отырған осы қала күніне орай үлкен кітап фестивалінде біздің Нұрлан Көбегенұлы біздің тұрақты оқырман деген номинациямен қала әкімінің алғыс хатымен марапатталды. Біз осы мақтан тұтамыз. Және бүгінгі кешіміздің мақсаты мына өскелең ұрпаққа, жастарымызға Нұрлан Көбегенұлының шығармашылығын таныстырып, рухани азық беріп, сондай үлкен мақсатпен ұйымдастырып жатырмыз. Нұрлан Көбегенұлы проза мен поэзияға қатар қалам сілтейді. Мақаласы жұмыр, ойы шымыр журналистің ғылыми бағыттағы жетістігі де бір төбе. Кеш барысында белгілі ғалымдар мен ақындар автордың шығармашылықтағы ширек ғасырлық еңбегін екшеп, оң бағасын берді. Нұрлан Нұрмаханов руханият ордасына таңдаулы 25 сұхбат пен 25 мақаланы топтастырған қалам ұшындағы қоғам атты кітабын тарту етті. Қызылорда қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің ұйымдастыруымен осы орталықтандырылған кітапханалар жүйесі бар, осы Пушкин атындағы кітапхана бар. Осы бүгін менің осы шығармашылық кешімді ұйымдастырып жатыр. Шығармашылық болғанда өзімнен журналистикама ширек ғасыр 25 жыл сосын жүрді. Өзімнің осы поэзияда да, сатирада да, өзімнің ұстаздық ғылыми жалпы әр бағытымды бір осы қаланың көрермендеріне көрсетейік, аудиторияға таныстырайық деген мақсатта болып жатқан дүние. Оның үстіне осы Пушкин атындағы кітапханам мен осы 30 жылдан бері тұрақты оқырманым. Әрине, бұның бәрі шығармашыл адам үшін үлкен қуат беретін, үлкен демеу беретін, және де үлкен жауапкершілік дейтін дүние. Кеш барысында жас ақындар автордың жырларын жатқа оқыды. Айтыскер ақын Бексұлтан Орынбасар Нұрлан Көбегенұлының ой толғауын орындап, көпшіліктің құрметіне бөленді. Асқар Тәжиев, Рамазан Жүсіпбек, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.